6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Алғашқы кино 1895 жылы пайда болған. Яғни ағайынды Люмьерлердің «Поездың келуі» деректі фильмі жарыққа шықты. О кездегі кино түсіретін аппараттар қазіргідей ыңғайлы бола қойған жоқ. Киноның дамуы оны түсіретін техникасына тікелей байланысты еді. Алғашқы фильмдер ақ және қара түсті, әрі дыбыссыз болды. Кейіннен киноны дыбыстауға оркестр пайдаланған. Уақыт өте фильмді арнайы актерлер дыбыстай бастады. Кино саласы әр түрлі мамандардың басын қосады. Мысалы, режиссер, оператор, сценария авторы, актерлер, каскадер және тағы да басқа кәсіп иелері бар. Бәрі бірігіп жұмыс істегенде ғана керемет фильмдер жарыққа шығады. Кей фильмді түсіруге бір апта уақыт кетсе, кейбір күрделі фильмдерді бірнеше жыл бойы түсіреді. Фильмнің сәтті шығуы оның сценарийінен бастап режиссердің қызметіне, актерлердің рөлдерді сомдауына, таспагердің шеберлігіне, жарықтың дұрыс қойылуы және дыбыстың сәтті жазылуына тікелей байланысты. Қазіргі таңда фильм түсіруге арнайы эффектлер қолданылады. Кино саласы күннен күнге дамуда, оны түсіруге арнайы техникаларды да ойлап тапқан.
Қандай фильм болсын, оған кеткен еңбекті бағалай білейік. Демек, бұған мен айтқандай мың жыл болмаған. Режиссер болып кино түсірсем қайтеді? Жақсы болып шыққан сияқты.